Европада келімсектер мәселесі ушығып тұр. Жанға жайлы өмір іздеген мигранттар бүгінде топ-тобымен батысқа ат басын бұрып жеңкіле көш түзе бастады. Үдерістің үдей түскені соншалық көштің көптігі қазір Германияда қоғамның екіге жарылуына келіп соғуда. Бірі сырттан келгендерді қолдап қол ұшын берсе, өзгесі келімсектердің уақытша тұрақтарын талқандап қарсылық танытып жатыр. Келімсектердің көптік әсіресі Германияда ерекше алаңдатушылық туғызуда. Мигранттар бұл елде қауіпсіздік пен жанға жайлы болашақ іздейтіні сөзсіз. Алайда оларды құшақ жая күткендерден гөрі елден кетуін қалайтындардың қарасы көп. Жергілікті тұрғындар келімсектердің көптеп келуіне қарсы бейбіт шерулер өткізіп жатыр. Бірақ оның арты полициямен қақтығысқа ұласып кетті. Жағдай ушығып кетті. Қосымша күштерді шақыртуға тура келді. Біздің қызметкерлер қазір келімсектер орналасқан шатырларды қорғап, күзетте тұр. Жағдай кез келген уақытта қайталануы мүмкін. Алайда артынша сөз алған Германияның ішкі істер министрі Томас де Мейзер мұндай жағдай қайталанса, бүлікшілер заңмен қудаланатынын жеткізді. Мен және менің әріптестерім Германияның кез келген бөлігінде келімсектердің қауіпсіздігі үшін күресетін боламыз. Олардың құжаттары реттеліп қаралмайынша үрейде өмір сүрмеуі керек. Менің ойымша Еуропаның барлық елдерінде қауіпсіз қоныс болуы тиіс. Қазір Германия билігі шекарадағы бақылауды барынша күшейтіп, мигранттарды қабылдау құжаттарын қатаң қадағалауды жалғастыра бермек. Еуроодақтың барлық мүшелері өз қызметтерін жоғары деңгейде орындау керек. Егер бұл жағдайға немқұрайлы қарасақ, Шенген аумағына қауіп төнуі ғажап емес. Мамандар шекарадағы бақылауды шектен тыс күшейту Шенген келісіміне қарама-қайшы деп отыр. Тіпті керек болса, Германия келісімшартты бұзуға да әзір дейді халықаралық сарапшылар. Өйткені осы жылдың өзінде елге ең кемі тағы 800 мың келімсек қоныс аударуы бек мүмкін. Елдос Сапарғали, Шолпан Найманбаева, Мирослав Лавриновский, 24 KZ.